Армысыздар, құрметті Нұршила каналының көрермендері. Мен сіздерге уәде бергендей, психологиялық сабақтар, қарым-қатынас түзу болады бүгінгі сабағымыз. Әрине, адам болғаннан кейін біз қоғамда өмір сүреміз. Біздің әртүрлі шеңберіміз бар. Егер сіз жас болсаңыз, әлі тұрмысқа шықпаған, болмаса үйленбеген жігіт болсаң, онда сенің бірінші шеңберіңде әрине ата-анаң. Олармен сенің қарым-қатынасың қалай болады, сенің көңіл-күйің, өмірің, денсаулығың соған байланысты. Ал екінші шеңберінде апа, іні, сіңілдерің, үшінші шеңберде достарың, төртінші шеңберде ағайындарың, бесінші шеңберде қызметтестерің деген сияқты кете береді. Бүгін сол біз қоғам боп өмір сүретін бір түріміз ғой. Вид дейді орысша. Сонда біз айналамыздағы адамдармен қарым-қатынасты дұрыс орнатуы өте маңызды. Біздің маңайымыздағы адамдар біз қалағандай мейірбан, біз қалағандай кеңпейіл, біз қалағандай сабырлы бола бермейді. Келісесіз бе? Сондықтан осы сабақты соңына дейін көруге тырысыңыз. Егер осы сабақты соңына дейін көріп, айтқан нәрселерді тыңдап қана қоймай, естіп қана қоймай, соның кейін іс жүзінде, тәжірибе жүзінде жасайтын болсаңыз, сіз кез келген адаммен, тіпті ол қандай ит мінез болсын, қандай ашуланшақ болсын, қандай қызғаншақ болсын, қандай қатыгез болсын, кез келген адаммен тіл табысып, өзіңіздің денсаулығыңызға ешқандай зиян келтірмейтін жасампаз жан бола аласыз. Сонымен кеттік. Әдеттегідей мен мына жерге презентацияны қойып отырам. Соны қарап отырасыздар, соның кейін бір қысқа-қысқа видеолар беремін, соларға мен түсініктеме беремін. Кеттік. Менің сабақтарымды көріп жүргендердің бәрі, мен жалықпай үнемі айтамын, ана орысша айтады ғой, с настоящегося идиота деп. Сен ішкі жанартауыңды оята алуың керек. Сен ішкі жанартауыңды оятқан кезде ғана саған ешқандай пәле жоламайды. Егер алда-жалда қандай да бір ауруға, қандай да бір стресс, депрессияға түсіп қалсаңыз, осы жанартауыңызды ояту арқылы сіз одан құтыла аласыз. Мына жанартау деген осы, былай қарасақ, жердің үсті салқын, суық көп жағдайда, ал жердің ядросында күннің қуатымен пара-пар кереметтей бір қуат бар. Ол кейде ана жанартау вулкан жарылған кезде жердің бетіне шығады. Дәл осындай жанартау сіздің де бойыңызда бар. Ол осы уақытқа ұйықтап жатыр. Соны оятқан кезде сіз ешқашан ауырмайтын, қиындыққа берілмейтін, былайша айтқанда отқа салса жанбайтын, суға салса батпайтын керемет тұлғаға айналасыз. Ал енді құрметті ағайын, мына қысқа ғана видеоға назар салыңыз. Менің барлық видеоларым 30-40 секундтан ары кеткенде кейде 1-2 минут болады. Мен жүздеген, мыңдаған сағат-сағат видеоларды көріп, соның ішінде ең қажеттісін сізге арнап кесіп қойдым. Мына бір жігіттің іс-әрекетіне қарап шығыңыз, соңғы мен ары қарай сізге түсіндіріп беремін. Бұл видеоны сізге неге көрсетіп жатқанымды. Достичь такого мастерства и легко жонглировать шарами Александру Купликову понадобились годы упорных тренировок. Чтобы стать лучшим, Саша тренируется по 5 часов каждый день. Мне өзіңіз көргендей, бұл жігіт мынандай кереметтей, адам сенгісіз керемет шеберлікпен жаңа бәленбай допты лақтырып жатыр, тіпті аяғын қосып жатыр. Бұны орыс тілінде мышечная память деп айтады. Шындығында бұл жігітте ешқандай жады жоқ. Бұл жігітте жады деген болмайды. Барлық жады мына миымызда қалыптасқан. Миымызда белгілі мөлшерде біз автоматты түрде істейтін бір әрекеттер миымызда жазылып қалған. Бұның қарым-қатынас қалыптастыруға, адамның мінез-құлқына, көңіл-күйіне қандай байланысы бар десеңіз, оны осы сабақтарға қарай қарасаңыз түсінесіз. Өйткені адам кез келген нәрсені әрқайсы жасай бергеннен кейін ол автоматты түрде болады. Ренжу ол әдет автоматты түрде. Уайымдау, қорқу, біреуге ашулану, ол да кәдімгідей әдет. Ал екінші әдет жақсы әдеттер. Ешкімге ренжімеу, сабырлы болу, байсалды болу, қиындыққа берілмеу, бұл да кәдімгідей әдет. Бірақ кез келген әдет бірден қалыптаса қоймайды. Кез келген нәрсені адам баспалдақпен бірте-бірте ғана қалыптастырады. Сондықтан егер сіз ренжігіш адам болсаңыз, сіз уайымшыл адам болсаңыз, сіз қорқақ адам болсаңыз, ашуланшақ адам болсаңыз, сабырсыз адам болсаңыз, одан құтылу үшін сізге уақыт керек. Ол жаңағы жаман әдеттерді жақсы әдетпен қалыптастыру керек. Сабырлы адам, байсалды, шыдамды, батыл болу да кәдімгі мына жаттығу сияқты. Жаңағы осының алдындағы видеоны көрдіңіз ғой, қандай шеберлік болып жатыр. Ал енді келесі видеоны көріңіз.
Ага. Подкидываем один мяч, после этого второй. И поочередно подкидываем и ловим мячи. На четвертом этапе мы будем использовать техники из второго и третьего этапа. Для начала возьмите в одну руку два мяча, в противоположную руку один мяч. И вспомним технику, которую мы изучали на втором этапе. Это перекрестное перекидывание мячей. Для того, чтобы начать жонглировать тремя мячами, необходимо просто задействовать третий мяч и не останавливаться. Міне жаңағы видеода көрдіңіз. Мына жаңағы жаттығу жасаған адам, жаңағы ана допты шебер лақтырып жатқан адам, ол бір күнде, бір апта, бір айда, тіпті бір жылда келе қойған жоқ. Ол 7-8 жыл күнделікті сол жаттығу жасау арқылы миында сондай жады қалыптастырды. Мышечный память деген сияқты. Жаңа көрдіңіз ғой, бір бит жасағанда бола қоймайды екен. Сізде осы уақытқа дейін сабырсыз, уайымшыл, ренжігіш, ашуланшақ, шыдамсыз болсаңыз, одан құтылып жақсы әдет қалыптастыру үшін кәдімгідей оны рет-ретімен жаттығу жасайсыз. Келесі мына бір қысқа видеоны көріңіз. Енді сіз түсінесіз оны мен неге көрсетіп жатқанымды. Міне көрдіңіз да, мына би сырттан қарағанда керемет әдемі. Былай қарасаңыз, сіз де билеп кететін сияқтысыз. Бірақ үйтіп билеп кете алмайсыз. Мына видеоны көргеннен кейін қимылдасаңыз, сіздің қимылыңыз мүлде ұйқаспайды. Ал бұл адам бір адамның емес, бірнеше адам бірдей болып керемет әдемі қимылдап жатыр. Бұл әрекет қалай үйренеді? Бұл алдымен тура бірінші сынып, екінші сынып, үшінші сынып деген сияқты. Домбыраны қалай үйренесіз? Осы билеуді қалай үйренесіз? Сабырлы болуды, байсалды болуды, ешкімге ренжімеуді, ашуланбайтын болуды, қиындыққа берілмей болуды дәл солай, ақырын-ақырын. Алдымен бір приемді үйренесіз, содан кейін екінші прием, одан кейін үшінші тәсіл, одан кейін төртінші тәсіл, содан кейін әңгілерді бүйтіп қосасыз. Енді мына видеоны көріңіз, осы видеода жаңағы шафылды қалай билеуді үйретеді. Бізге билеп үйреніп керек жоқ, бізге сабырлы болып, ешкімге ренжімей, кез келген адаммен тіл табыса кетіп үйрену керек. Солай ғой. Вы поднимаете ногу, делаете все то же самое, но переднюю ногу вы не ставите на пол. Вы просто выкидываете ее вперед. Спрыгиваете, выкидываете. Тем самым вы понимаете, на какой ноге вы стоите, да, и ни в коем случае ошибки не будет. Поднимаете, выкидываете. Поднимаете, выкидываете. Если вы к этому привыкли, вы начинаете ногу немножко опускать ниже, до тех пор, пока она не будет касаться пола. Сонымен көрдіңіз ба? Алдымен бір аяқты, сонан кейін екі аяқты, сонан кейін екі жаттығуды қосып істейміз, сонан кейін үшінші жаттығу қосамыз, сонан кейін төртінші жаттығуды, бесінші жаттығуды. Ақыры осыны жасағаннан кейін кәдімгідей жаңағы әдемі би пайда болады. Сол сияқты сіздің бойыңызда да батылдық, еңбексүйгіштік, сабырлылық, ешкімге ренжімейтін, қиындыққа берілмейтін әдеттерді осылай ақырын-ақырын, бірте-бірте, алдымен бір техника, екінші техника, үшінші техника осылай қалыптастырасыз.
Жақсы ма? Келесі слайдтарды көреміз. Осы видеоның соңына дейін көріп, осыны естіп, менде қандай бойымда жаман мінездер бар екен. Соны өзіңізді сараптама жасап, соның кейін сол мінезді тауып алып, осы мен берген техникамен ары қарай шынығатын болсаңыз, сіз абыройлы, құрметті, адамдар жақсы көретін, ашуланбайтын, ренжімейтін, қиындыққа берілмейтін, сәтсіздікке мойымайтын жасампаз жан асқан тұлға болып шығасыз. Сонымен сіз Жанартау осы психологиялық сабақтарынан не алдыңыз? Сізде бір жаңа түсініктер қалыптасты. Ол да адамдармен қарым-қатынас қалыптастыру, ол да кәдімгідей бір навык, кәдімгідей бір машық екен де, оны да кәдімгідей үйренуге болады. Жаңа билеп үйрену сияқты, добылақтыру үйрену сияқты, дәл сол қасиетті бойыңызға кәдімгідей үйренуге болады екен де. Сол кезде не болды дегенде, сіздің миыңыздағы нейрондардың арасында жаңа синаптикалық байланыстар орнады. Сіз басқа адам болдыңыз. Сіз мүлде адам танымастай, бұрын тіз етіп ашуланатын, ренжитін, уайымдайтын, жылауық адам болып едіңіз. Енді сізде мүлде оған қарама-қарсы адам болып шықтыңыз. Не болды? Сіздің миыңызда жаңа жаттығулар арқылы жаңа синаптикалық байланыстар қалыптасты. Міне, жаңа мына суретте қараңыз да, мына суретте. Мынау адамның басында 100 миллиард нейрон бар. 100 миллиард нейрон. Көз алдыңызға елестетіп көріңізші. Әрбір нейрон, мынау бір нейрон болса, мынау бір нейрон болса, 20 мыңдан 50 мыңға дейін басқа нейрондармен байланысады. Сол нейрондар байланысқан кезде, мына синаптикалық байланыс дейді. Соның екеуінің арасында кәдімгі сваркмен сваркленген сияқты байланыс пайда болады. Мына суреттен көріп отырсыз ғой міне. Бір синапстан екінші синапсқа байланыс болды. Жаңа қарекетті бір рет жасадыңыз, бір рет сваркладыңыз, екі рет жасадыңыз, екі рет, 100 рет жасадыңыз, 100 рет сваркладыңыз. Сізге жаңа мінез, жаңа әдет пайда болды деген сөз, да? Жаңа миыңызда жаңа установка пайда болды. Жаңа ұстаным, установка деген не? Енді мына кісіні кешір. Өмірдегі адамдардың бәрі мейірбан болуы мүмкін емес. Өмірде бәрі маған жақсылық жасауы мүмкін емес. Өмір деген қиыншылықтан тұрады. Мына ғалам қараңғы, түсініксіз, суық, көп жағдайда маған қас. Мен адамдардың мінезін түзете алмайды екен. Адамдар қалай бар солай қабылдау керек екен. Оны бір-ақ рет айтады. Әкеңіз, шешеңіз, мүмкін бір психологтар, бірақ одан сіз өзгере қоймайсыз. Оны 100 рет, 1000 рет сіз өзіңіз жасаған кезде ғана миыңызда сол байланыстар пайда болды деген сөз. Енді мына видеоға назар аударыңыз. Міне көрдіңіз, жаңағы жүздеген миллиардтың нейрондардың арасында жаңа түсініктер, жаңа ұстаным, былайша айтқанда өмірге деген жаңа установка пайда болды. Енді келесі слайдты қараймыз. Айталық, сіздің шаршаған, мүмкін алжыған, ата-анаң, әке-шешең болуы мүмкін. Алжыды деген сөз деменция, Альцгеймер деген ауру бар. Қазір қойған нәрсесін ұмытып қалады, сіздің атыңызды ұмытып қалады, сізге қайта-қайта ренжиді, тиіседі, ұрысады. Сізді бала кезден ұрысып келе жатқан шығар. Бала кезден мүмкін ол кісінің өзінің мінезі солай қалыптасты. Ол кісінің әкеші соғыс кезінде өмір сүрген шығар, шаршаған шығар, мүмкін бірдеңеге ауырған шығар, таяқ жеген шығар. Сондықтан таз ауыр ашуын тырнадан алады, тырнап алады. Сол адам сізге күн көрсетпейді. Оңбаған, әй, сен әбден қанын іштің ғой, сен адам болсаң мұрынды кесіп берейін, жоғалшы, көзіме көрінбесін, сенен түк шықпайды, сен топассың, сен ештеңе ұқпайсың деп саған айта беретін шығар. Оған ренжіп керек жоқ. Сіз ол адамнан қашып құтыла алмайсыз, тіпті өмірден өтіп кетсе де қашып құтыла алмайсыз. Өйткені сіздің миыңызда реніш, уайым деген қалып қалған. Бұдан құтыла алмасаңыз, сіз ауру боласыз. Сізде рак, инфаркт, инсульт, неше түрлі аурулар сізге келуі мүмкін де. Бұдан сіз қалай да құтылуыңыз керек. Қалай құтыласыз? Ары қарай айтып беремін. Болмаса сіздің қытымыр бір мінезі жаман бір жұбайыңыз бар да, айталық. Мынау сізді әйелі да кешке дейін тисе береді. Шашың дұрыс емес, киімің дұрыс емес, тұрысың дұрыс емес, ананы істемедің, мынаны істемедің деп қаның іше береді. Сенің қаның ішіп жатыр. Сен одан қашып құтыла алмайсың. Менің апам айтатын, малдың жаманын сатып құтыласың, адамның жаманын қайтып құтыласың. Құтыла алмайсың, не істеу керек? Шыдау керек. Айтады, мен шыдай алмаймын, қалай шыдаймын, әбден қаным пішеді, ұрып жібергім келеді, боқтап жібергім келеді. Елемеу керек, қалай елемейсің? Осы сабақты көргеннен кейін соңына дейін түсінесіз, да? Болмаса сіздің бір қанішер бастығыңыз бар.
Болмаса әріптесің бар. Кешке дейін саған бір жаман сөз айтады, көз қарасы жаман. Сенің оның түрі де ұнамайды, көзі де ұнамайды, тұлғасы да ұнамайды, сөзі де ұнамайды, көргің келмейді. Бірақ не істейсің? Амалсыз жұмысқа баруың керек. Ал енді сен соны кешке дейін соған ренжи берсең, сенің давление, қант диабеті, басқа түрлі-түрлі аурулар саған келеді. Не істейсің? Осы видеоны соңына дейін көрсең, түсінесің не істеу керек екенін. Болмаса сенің шатақ мінез әкең бар да? Кешке дейін саған тисе береді, ұрса береді, отырсаң опақ, тұрсаң сопақ, сенің жүрісіңде, тамақ ішкеніңде, киіміңде, сөзіңде, іс-әрекетіңде ештеңе ұнамайды. Оны сен түзете алмайсың. Сен құдай емессің. Өзіңе құдайдың рөлін алып алғансың. Сен адамды адам түзете алмайды. Адам өзін ғана түзете алады. Адамның өзгеріс қақпасы ішінен ашылады. Сырттан өліп барса ашылмайды. Бүгінгі сабағымыз осыған арналған. Қалай осындай адамдармен тіл табысып өмір сүруге болады. Сен өзгерсең, ол адам өзгеру шансы бар. Осыны түсініңіз. Сен өзгерсең, жаңағы шешең, әкең, әйелің, күйеуің, балаң, әріптесің, оның өзгеру шансы бар. Сен өзгермей, оның осы мінезіне қарама-қарсы бірдеңкелер істеп, сен оған жылап, ұрысып, тығылып, сен соған сондай кері байланыс беретін болсаң, ол адам өзгермейді. Сол бұрын қалыптаса береді. Мен Аламан сабағына қатысқан бір әйел адам осындай маған бір шағыммен келген. Менің анам дейді, үйде 6-7 бала барымыз, бәрін жақсы көреді, неге екенін білмей, мені жек көреді. Айтады, сен топасың, сенің өңіңде дұрыс емес, мынау қалай немене, тамақты былапыт ішесің, сөз ұқпайсың, топас, сен адам болмайсың деп, кешке дейін маған тисе береді, тисе береді дейді. Әрбір тискен сайын мен жылаймын, бөлмеме барып жылаймын. Қазір ол адам үлкен әйел, өзінің 2-3 баласы бар. Бірақ шешесі тірі, шешемді көрген кезде қаным басыма шауады, ол кісіні көргім келмейді дейді. Шешемнің әрбір айтқан сөзіне осылай жиырылып қалам, үндемей қалам, дастарқанда маған жаман көзімен қарайды, үйге барғанда бір жаман сөз айтады, содан көңіл күйім болмайды, одан ағайын туғанның көңіл күйі болмайды, дастарқанның берекесі кетеді. Менің реакциям осылай болатын дейді, кешке дейін қаным ішіме тауып, бірақ енді анам ғой, ештеңе істей алмаймын дейді. Соңынан маған дәрменсіздік келетін дейді. Енді бітті, туған шешем, ештеңе істей алмаймын, шаршаймын, үйге келем, жылаймын, өзімді мына мені көріп отырсыңдар, осылай көзіме жас келіп, осылай отырамын дейді. Ары қарай өзін өзі кінәлау, өзін өзі сорлы сезіну басталады екен. Өйткені шешесіне ренжиді, мына қақпасы кейде ойлаймын дейді, өліп қалмайды екен, қант ішті ғой деген сияқты ойлар келеді. Сол ой үшін өзін өзі кінәлайды, шыдай алмайды енді. Бір емес, екі емес, он емес, жүз емес, кешке дейін осы. Содан кейін жаман ой келеді дейді. Содан кейін ойлаймын дейді, мен не деген оңбаған адаммын. Туған анама осындай бір жаман ой ойлап жатырмын, жаман тілек тілеп жатырмын деп өзімді өзім кінәлауға көшем, оң кейін өзімді өзім жылаймын дейді. Осымен өмірі тозақты өмір сүріп жатыр екен. Содан кейін артынан не келеді? Артынан ашу ыза келеді, кінәлі сезім келеді. Одан құтылу үшін адамдар не істейді? Адамдар көбінесе тамақ ішеміз дейді. Енді жаңағы сен өлесің дейді, сенің миың, сен стресс, депрессияға берілесің, қол аяғың дірілдейді, не істейсің? Барады, тоңазытқыш ашылады, тамақ жей бастайды. Тамақ жеген кезде кішкене өзін жеңіл сезінеді, өйткені адам алданады ғой, обжорствоға келеді. Енді мен жаңағы Райханға мынадай кеңес бердім. Сондай жағдайға түскен кезде де, мысалы, анаңа бара жатсың, бүгін анаңмен кездесесің, болмаса анаң кездесті, ұрысты, ренжітті. Енді анаңның орнына сіз бастығыңызды қойыңыз, әкеңізді, әйеліңізді, күйеуіңізді, балаңызды, әріптесіңізді, досыңызды тағы бірдей екенін қойыңыз. Мүмкін өмірде бар ма, жоқ па, айырмасы жоқ. Енді Райханға айттым, сен бүйтіп отырасың, көзіңді жұмасың. Соның кейін жаңағы санасындағы бұлттардан бақылап айтасыңыз, менің санамда бір бұлттар бүйтіп мына суреттегі сияқты бұлттар ағып өтіп жатыр да. Содан кейін жаңағы сезімнен қашпайсың. Өзіңді зана жарыла жаздау, өзіңді кінәлі сезіну, өзіңді бір түкке тұрмайтын бір осал адам сезіну, шынымен мен осындай топас шығармын, мен осындай өңсіз шығармын, мен осындай ақымақ шығармын деген сезімді сезіну керек. Одан қашпау керек. Қаншама қашсаң, ол көлеңке сияқты сенің соңынан қуып жүреді. Мынандай пружинаны қаншама қатты бассаң, сөйтіп қайтадан серпіледі ғой. Дәл сол сияқты ол сенің соңынан келе береді, келе береді де. Бұлтты бақылайсың. Жай ғана бүкіл назарыңды санаңда жаңа бұлтты бақылап жатыр, жаңағы сезім бойын жаулап жатыр. Алдымен сені сол сезім толық жаулап алуға рұқсат бер. Жауласын, не болады екен ары қарай.
Sonun geyin, ikinci adam, özünün bitip ürlüysin, dem siyahtı, dem alğan siyahtı da. Deysin de, jañak bulttardı, bülte seyilti zöresin. Da? Dem, jel, al senin kınalı, aşuılı sezimin, ol bult tebelesin. Дегенде ол ахыры жаңа бұлттар санайына кетіп атыр. Қазір келесі видеода көресіз, соны қарап алыңызда. Бұл сіз бұлмен шынығыңыз, да? Мына үрдеп жіберіп отырасыз. Кінәлі сезіндіңіз бойыңыз түгел жаулады, жабып тұрсыз, жылағыңыз кеп тұр, қол аяғыңыз дірілдеп тұр. Сонан кейін екінші назарыңызды жаңағы бұлтқа аударасыз. Бұл сезім. Сонан кейін деп келесі видеоны көреміз. Енді соның артынан жаңа Райханда не болды? Замен өзіне сезіну кетіп қалды. Замен өзін кінәлі сезіну жаңа бұлт сияқты бүйтіп қараса денесінен кетті кәдімгідей. Жаңа құрдегеннің арқасында. Сіз бұны жасаңыз сол кезде болады. Құрған рет тыңдағанда болмайды және бір рет емес. Бұны кемі рет 10 рет, 20 рет, 30 рет жасағаннан кейін енді сіз анаңызбен кездескен кезде, болмаса анаңыз есіне түскенде сізде ешқандай реніш сезім болмайды. Бұны маған Райхан алғысын айтты. Оның орнына анасы қалай бар, солай қабылдау сезімі келді. Оны қалай бар, қалай қабылдау екенін, осы менің YouTube-да сабақтарым бар, да, адамдар қалай қабылдау, соны іздесеңіз тауып аласыз. Және осы жерге мен сілтемеге қойып қоямын. Адам қалай бар, көп адамдар айтады. Қалай бар, солай қабылда дейді, бірақ айту оңай, істеу қиын. Мысалы, біреу боқтампаз, біреу ашуланшақ, біреу ішкіш, біреуі қатыгез, қытымыр, қиын. Бірақ ол адамның болмысын түсінгеннен кейін, мен арнайы түсірген сабағым бар, соны түсінгеннен кейін сіз соны қалай бар солай қабылдайтын боласыз. Сол кезде жаңағы жаттығудан кейін, бұлтпен үрдеп жүргеннен кейін қабылдау сезімі келді. Біраздан соң ашу мен кінәлі сезімнің орнына, жаңа ашу мен беймарал сезім қалды, жаңағы кетті ғой, соның орнына жайбарақат. Мына әйелде адамдарды көріп отырсыз ғой да, түрлері қандай. Жайбарақат сезім келді өзінен өзі. Ол сезім тәнде, ой баста. Жаңа ой мен немене сезіндік, ой мен жаңағы қуып жібердік жаңа жаттығу арқылы. Уже жүрегіміз баяу қалыпты түрде қағып тұр. Бізге оңай жүзімізге күлкі үйлене бастайды. Соң айтамыз, осынша уақыт өзімнің қанымды өзім ішіп, мен қалай ақымақ болғам деген ой сізге келеді. Да? Сонымен не өзгерді? Ашуыңыздан қашпай, оны кешке дейін қашып енді ашуланбаймын, ренжімеймін дегеннен түк шықпайды да, оны қабылдау арқылы. Ашуыңыздан қабылдадық, өзімізге рұқсат бердік, жарайды мен ашуланайыншы, қол аяғым дірілдесінші деп, қабылдау арқылы да, қабылдау ұстанымына келдік. Установка келді. Бұны ашуланбаймыз, енді адам бар қалай қабылдайды деген установка жасадық да. Райхан айтқан, адамның айтқан сөздерін, көзқарасын, әрекетін істеген қатеріне алмай, жай ғана қабылдайтын болды. Қабылдайды, бірақ сенбейді. Қабылдағанда кейде біз бір қорғаныш жасап аламыз ғой, өзіне мынандай бір шыныдан қорғаныш жасап алған сияқты. Иә, айтып атыр, істеп атыр. Енді әрине сізді ана сабап ұратын болса, онда сезінбеу мүмкін емес, да? Сіз пышақ салып жатыр ма, таяқпен ұрып жатыр ма, жұдырықпен ұрып жатыр ма, онда әрине тәнің де жаның ауырады. Ал сөзден қорғануға болады. Кез келген сөзден панцир осылай жасап аласыз, да? Атақты Эленор Рузвельт айтқан екен, менің келісімімсіз ешкім мені ренжіте алмайды. Мен ренжуге келісім беру керек. Сол кезде ғана ренжимін. Да? Ал мен оған рұқсат бермеймін. Адам не айтып жатыр сені? Боқтап жатыр, балағаттап жатыр, сен жайлы не бір өсек айтып жатыр, не айтып жатыр? Да? Ана адамның айтқан сөзімен сенің соған жауап беруінің ортасында кішкентай ғана бір немене бар, да? Сәт бар. Кішкентай ғана бір секундтың арасындағы сәт бар кішкентай ғана. Сол сәтте сенің тағдырың шешіледі. Осыны еске сақтап алыңыз. Сыртқы реакция, біреудің сөзі, әрекеті, бір тағы да табиғатта адамдарды болып жатқан оқиғамен, мынау сенің жауабыңның арқасында кішкентай ғана сәт бар. Сол сәтте сенің қандай болатының шешіледі. Сол сәтте сен кейде ашуланасың, ренжисің, қайғырасың, уайымдайсың. Ал жаңағы технологияны меңгеріп алған адам айтады, менің көңілім әрқасы жайдарлы.
Мені ешкім ренжіте алмайды. Өйткені мен оған рұқсат бермеймін. Сондықтан анасы бірден өзгерген жоқ. Анасы қалай бар солай қалды. Бірақ Райханда стресс жоғалды. Райханда ешқандай ренжу, уайымдау деген нәрсе жоғалды. Бара-бара қарым-қатынасы қалыпқа түсті. Өйткені анасы біреу қандай ашуланып жатсың ба, ренжіп жатсың ба, жаман сөз айтып жатсың ба, ана кісі оны қатеріне ілмейтін болса, ана кісі оған мүлде ашуланбайтын, ренжімейтін болса, ана адам шаршайды ғой. Айталық күресіп жатыр мына адам. Мынау сенің анаң дейік, мынау сенсің де. Сен оған қарсылассаң, ол да қарсыласады. Ол да рұқсат сөйледі, ренжи түседі, ашулана түседі де. Ал сен ашуланған кезде ол беріле салды. Іштен кіші деген жоқ, қар кер реакция жоқ. Оннан итере, итере, ашулана, ашулана, боқтай, боқтай, шаршайды ақыры. Ақыры содан кейін ол түзеледі. Қарсыласатын адам болмағаннан кейін ол түзеледі. Жыла, ол жыламаса, ренжімесе, уайымдамаса, іштен өтпейді ол. Айтады, айтып сөз ұрып таяқ өтпейді. Содан кейін шаршайды да, оның мінезі сол кезде өзгереді. Соның арқасында не болды? Райханның ұйқысы тынышталып, тамағы бойына сіңіп, денсаулығы түзерді. Осы қарапайым жаттығудың арқасында Райхан өзін өзі құтқарды деген сөз, аурудан, өлімнен деген сөзді. Қазір ол өзін бақытты сезініп жүр, маған алғысын айтты. Осы Райханның жасаған жаттығуын, істеген ісін сіз де бірге бір қайталаңыз. Адам жасағанда адам жасайды. Сіз де ешкімге ренжімейтін, ештеңкені уайымдамайтын, болашақ болмаған болашақты уайымдамайтын, өтіп кеткен өткенге өкінбейтін, ешкімге ашуланбайтын, қиындыққа берілмейтін, сәтсіздікке мойымайтын асқан тұлға боласыз. Көп адамдар айтады, ет пен сүйектен адам болғаннан кейін адам ренжиді, ашуланады, уайымдайды, қайғырады, өкпелейді дейді. Ал сіз әдеттегі адам емессіз, сіз асқан тұлға, жасампаз жансыз. Ненің арқасында? Осы мен берген білімдерді сіз бойыңызға сіңірдіңіз, дедіңіз. Енді үй тапсырмасы. Сізді кіммен қарым-қатынасыңыз дұрыс болмай жүр, кімге ренжіп жүрсіз, не нәрсені кіммен сыйыса алмай жүрсіз. Сол адамды тауып алыңыз. Соның кейін жаңағы бірінші отырыңызда сол реакцияны сезінуге тырысыңыз. Сол кезде сіздің жүрегіңіз қаға ма, ішіңіз бүре ма, қолыңыз жұмыла бастай ма, тамағыңызға тас тығыла ма, жасы келе ма, соны сезінуге рұқсат беріңіз. Содан қашпаңыз. Сол сезімге берілесіз. Жаңағыны көз алдыңызға елестетіп жатсыз. Болмаса сол адам жаңағыны мен оқиға болды, болмаса сол адаммен кездесуге бара жатсыз. Соны сезіндіңіз. Содан кейін жаңағыны бұлт деп елестетесіз. Жаңа бұлт сейіліп кетті. Содан кейін өзіңізге жаңағы ашу ыза немене кетеді, артынан беймарал сезім келеді. Жасап көріңіз. Содан кейін жақындарыңызбен, достарыңызбен бөлісе жүріңіз. Ал құрметті YouTube каналының көрермендері, бүгінгі видеодан сіз бір жақсы инсайт дейді ғой қазіргі кезде, жақсы бір жаңа білім, жаңаша бір түсінік келсе, лайк қоя салуды ұмытпаңыз. Ол сізге түкке тұрмайды, бірақ секундтық жұмыс. Соның арқасында бұл видео көптеген жоғары, YouTube-та жоғары тұрады да, көптеген адамдар көреді. Ата-анасымен, ағайын туғандарымен, достарымен, бала-шағасымен қарым-қатынасын қалыптастыра алмай жүрген адам қарым-қатынасын қалыптастырып, көңіл-күйі жақсарады. Ал енді өзіңізде қандай да бір ой пікір келетін болса, осы жерге комментарий қып жазып кетіңіз. Ал енді сіз бұл видеолар, менің видеоларым бірінші рет көріп отырсаңыз, мына қоңырау шаны басып қойыңыз. Мен жаңа видеолар түсірген кезде бұл қоңырау шаны сізге белгі береді. Міне тағы да бір жаңа видеолар түсірілді деп. Ақсұңқар құс астындағы жемін шашып жейді. Құзғын құсқаны астына басып жейді дейді. Сондықтан осындай пайдалы видеоларды ортақ чаттарға, класстастардың, достардың, туыстардың чаттарына тарата жүруді ұмытпаңыз. Сонымен құрметті осы видеоны көріп отырған ағайын, сіздердің ешкімге ренжімей, адамдармен қарым-қатынас орнату мүмкін екен осы сабақтан үйрендіңіз, соны меңгеріңіз. Адамдарға сол кезде сіз құрметке ие боласыз. Ашумен, ызамен, жалынумен, ұрсумен ешкімді өзіңізді сыйлата алмайсыз. Тек қана көркем мінезбен. Осы жаттығу арқылы сіз көркем мінезге ие боласыз, адамдармен қарым-қатынасыңыз жақсы болады, сіздің жүрегіңізге тыныштық, жаныңызда жайлық болып, денсаулығыңыз жақсы болып, ұзақ өмір сүре аласыз. Келесі видеода кездескенше сау, сәлемет болыңыз. Өмір жасыңыз ұзақ та, байда бақуатты болуыңызға мен тілектеспін.